Тасқыннан зардап шеккен үйлерді бағалау жұмыстары келесі аптада толық аяқталуы мүмкін. Мұны бүгін үкімет отырысында премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев айтты. Қазірдің өзінде зардап шеккен өңірлерде 18 мың тұрғын үй көрсетілген, 9 300 баспана қалпына келетін санатқа жатқызылған, яғни оларды жөндеп қайта кіруге болады. Ал 8 мыңнан астамы жарамсыз деп танылған. Олардың иелеріне, нақтырақ айтсақ, 5700 отбасына баспана сатып алынады. Ал қалған 2,5 мыңнан астам шаңыраққа типтік жоба бойынша жаңадан үй салынады. Жалпы тұрғын үйді қалпына келтіруге шамамен 257 миллиард теңге қажет болып отыр. Қазіргі уақытта 6176 отбасы жалпы сомасы 40 миллиард теңгеге баспана жөндеуге және қалпына келтіруге өтемақы алды. Зардап шеккен аймақтарда бүгінде 3414 отбасы қираған тұрғын үйдің орнына жаңа үйлер мен пәтерлер сатып алынды немесе өтемақы төленді.